көш басындағы көкшенің арланын екі ойында жеңген павлодарлық хоккейшілер турнир кестесінде бірінші орынға шықты кешегі жеңістен кейін ертіс арланнан екі ұпайға озып кетті әйтсе де ақмола облысының командасында қосымша екі ойыны бар шайбалы хоккейден қазақстанның ашық чемпионаты аяқталуға үш аптадан аз уақыт қалды соңғы екі ойында өз айдында топ басындағы арланды жеңген ертіс әзірге турнир кестесінің көш басында павлодарлықтардың еншісінде 113 ұпай бар арлан екі ұпайға қалып келеді бірінші ойында көкшеліктерді үште бір есебімен тізе бүктірген павлодарлықтар екінші ойында біраз терлеуге тура келді өткені үш шайба соғып алдыға шыққан ертіс хоккейшілері біраз босаңдық танытқан осы сәтті пайдалана білген ақмолалықтар екі шайба соғып арақашықтықты қысқартқан үшінші кезеңнің басында ертіс хоккейшісі разодовский төртінші шайбаны соғып жанкүйерлерін қуантты үшінші кезең аяқталуға екі минут қалғанда арлан командасы есепті қысқартты әйтсе де матч төртте үш есебімен аяқталып ертіс тағы үш ұпайына қол жеткізді ертіс келесі ойынын 15-16 он ақпан күндері ақтөбеде жергілікті қала аттас командамен өткізеді Зұлқарына Ермұратлы, есенбек санатұлы ертіс ақпарат